сәлеметсіздер ме құрметті білім алушылар, мен Шығыс Қазақстан гуманитарлық колледжінің негізгі орта білім беру мамандығы математика мұғалімі біліктілігі бойынша 3-ші курс білім алушысы Алтынбекова Кенжегүл Алтынбекқызы. Қазіргі таңда мен Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданы Жетіарал ауылы Жетіарал мектеп балабақша кешенінде байқау практикасынан өтудемін. Бүгінгі сабағымыз геометрия пәнінен 8 сынып оқушыларына жүргізіледі. Сабағымыздың тақырыбы жазықтықтағы координаталар әдісі. Сабағымыздың мақсаты центрі AV радиусы R болатын шеңбердің x минус a квадрат қосылған y минус v квадрат тең r квадрат теңдеуін анықтау. Ең алдымен төмендегі сұрақтарға жауап берейік. Бірінші, шеңбер дегеніміз не? Екінші, шеңбердің қандай элементтері бар? Үшінші, екі нүкте арақашықтығының формуласы қандай? Төртінші, теңдеу дегеніміз не? Олай болса, бейне материалға назар аударыңыздар. Бұл нүкте. Бұл басқа нүкте. Көк сызық екі нүктенің ара қашықтығын көрсетеді. Қызыл нүктеден көк нүктеге дейінгі бірдей қашықтықта жатқан нүктелер жиынтығы қалай аталады? Қызыл нүктенің айналасынан көк сызықты айналдыра сызамыз. Бұл нүктелер қызыл нүктеден көк нүкте сияқты бірдей қашықтықта жатыр. Бұл шеңбер. Ол белгіленген нүктеден бірдей қашықтықта жатқан нүктелердің геометриялық орны. Өзі шеңбердің центрі мен шеңбердің бойында жатқан нүктені қосатын кесіндіні айту үшін қолданылады. Біз радиустың ұзындығы 3 сантиметр, немесе ОА шеңбердің радиусы деп айталамыз. Центр мен радиус бірден бір шеңберді анықтайды. Шеңбердің барлық диаметрлерінің ұзындықтары бірдей. Сондықтан ол ұзындықты диаметр деп атаймыз. Біз шеңбердің диаметрі 6 сантиметр, немесе АБ шеңбердің диаметрі деп айталамыз. Шеңбердің центрі әр уақытта сол шеңбер диаметрінің ортасы болады. Кез келген екі диаметр шеңбердің центрінде қиылса. Олай болса, сұрақтарға жауап берейік. Бірінші сұрақ, шеңбер дегеніміз не? Шеңбер дегеніміз бір нүктеден бірдей қашықта жатқан нүктелердің жиынтығы болып табады. Екіншісі, шеңбердің қандай элементтері бар? Шеңбердің элементтері хорда, центр, диаметр, сегмент, сектор және доға. Екі нүкте арақашықтығының формуласын біз өткен сабақта қайталап өткенбіз. Келесі, теңдеу дегеніміз не? Ол үшін бірнеше мысалдар қарастырайық. Бізге берілген бірінші мысал 2x қосылған 6 тең 0 теңдеді. Бұл теңдеуді біз түрлендіру арқылы x тең минус 3 санынан алатын боламыз. Бұл теңдеудің графигі бірінші суретте көрсетілгендей минус 3-ден 0 нүктесі арқылы өтетін y осіне параллель түсі болып табады. Екінші мысал 3x азайтылған y қосылған 5 тең 0. Бұл теңдеуді біз түрлендіре отырып y тең 3x плюс 5 функциясын аламыз. Бұл бізде сызықтық функция. Сызықтық функция болғандықтан бұл теңдеудің графигі бізде түзу екінші суретте көрсетілгендей. Үшінші мысал y минус 2x квадрат минус 4x тең 0 теңдеу. Бұл теңдеуді біз түрлендіру арқылы y тең 2x квадрат қосылған 4x функциясын аламыз. Бұл бізде квадраттық функция болғандықтан бұл функцияның графигі бізде парабола үшінші суретте көрсетілген. Келесі бізде шеңбердің теңдеуі. Шеңбердің теңдеуін жазу үшін ең алдымен координаталық жазықтықта қандай да бір шеңберді белгілейік. Яғни центрінің координаттары AV және осы шеңбердің бойынан қандай да бір сын нүктесін белгілейік. Сын нүктесінің координаттары x және y. Бізге шеңбердің теңдеуін жазу үшін екі нәрсе қажет. Біріншісі центрінің координаттары, екіншісі радиусының ұзындығы. Олай болса, белген мәліметтерді пайдалана отырып, шеңбердің теңдеуі мына түрге келеді. x минус a-ның квадраты қосылған y минус v-ның квадраты тең r-дің квадраты. Бұл бізде шеңбердің теңдеуі болып табады. Шеңберді біз гректің омега әрпімен белгілейміз. Олай болса, тапсырма орындауға кірісейік. Бізге берілген бірінші тапсырма. Радиусы 3-ке тең, центрі 4-те 2 нүктесі болатын шеңбердің теңдеуін табыңыз. Олай болса, іске сәт. Тапсырманы орындаңыздар.
тапсырманы орындап болсақ, өзімізге тексеру жүргізейік. Яғни бізге берілген мәліметтер бойынша шеңбердің теңдеуі x минус 4-тің квадраты қосылған y қосылған 2-нің квадраты тең 9. Бұл бізде шеңбердің теңдеуі болып табылады. Бұл тапсырманы жақсы орындады деген сеніммен екінші тапсырмаға көшейік. Екінші тапсырма: шеңбердің теңдеуі берілген. Бізге берілген теңдеу x минус 4-тің квадраты қосылған y плюс 2-нің квадраты тең 9. Және сонымен қатар а және в нүктесінің координаталары белгілі. Осы нүктелер омега шеңбердің бойында жата ма? Бұл тапсырманы да орындаңыздар. Орындап болсаңыздар, өзіңізді тексеріңіз. Ол үшін берілген теңдеуге берілген нүктенің координаттарын қоямыз. Яғни а нүктесінің координаттарын қойғанда бізде теңдіктің оң және сол жағы тең емес екенін шықты. Яғни а нүктесі шеңбердің бойында жатпайды. Ф нүктесінің координаттарын қойып тексерген кезде бізде теңдік дұрыс болды. Яғни ф нүктесі шеңбердің бойында жатады. Сіздерге берілген үшінші тапсырмам: егер а координаттары 1-де минус 2 және в координаттары 9-да 4 болатын АВ кесіндісі омега шеңбердің радиусы, ал В шеңбердің центрі болса, онда омега шеңбердің теңдеуін құрастырыңыз. Тапсырманы орындаңыздар. Тапсырманы орындап болсаңыздар, өздеріңізді тексеріңіздер. Бізде ең алдымен АВ-ның ұзындығын табу керек. Яғни екі нүктенің арақашықтығы арқылы АВ квадрат табамыз. Бұл жерде бізде 100, яғни радиусының квадраты 100-ге тең. Олай болса, бізде центрінің координаттары берілген, шеңбердің теңдеуі x минус 9-дың квадраты қосылған y минус 4-дің квадраты тең 100 болып шығады. Келесі кезекте біз бас бармақ тәсілі арқылы өзімізді бағалайық. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.